Бас ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Медигерей. Армысыздар. Самат Әбіш шартты түрде 8 жылға сотталды. Бұл туралы Астана қалалық сотының баспасөз қызметі хабарлады. Сот отырыстары жабық форматта өтті. Сотталушы кінәсін толық мойындап өкінген. Сот үкімімен билікті асыра пайдаланғаны үшін Самат Әбіш кінәлі деп танылды. Ол 10 жылға белгілі бір лауазымдарды атқару құқығынан және шартты түрде 8 жылға бас бостандығынан айырылды делінген хабарламада. Ішкі істер министрі сот үкіміне сай Самат Әбіш пробациялық бақылауда және оның Қазақстаннан кетуге жоқ деп түсіндірді. Сондай-ақ оны мемлекеттік наградаларынан айыру ұсынылды. Притон ұстау және жеңгетайлық ауыр қылмыс санатына жатқызылмақ. Бұл мәжілісте адам саудасына қарсы іс-қимыл туралы заң жобасында көзделген. Депутаттар құжатты бірінші оқылымда мақұлдады. Ішкі істер министрі Ерлан Сәденовтің айтуынша, қылмыстық кодекске адам саудасымен байланысты қылмыстар ұғымы енгізіледі. Сондай-ақ қанау мақсатында ұрлау, бас бостандығынан заңсыз айыру және жезөкшелікпен айналысуға тарту қылмыстары бойынша құрбандарға өтемақы төлеу мүмкіндігі көрсетілген. Сонымен қатар баланы балалар үйіне немесе медициналық ұйымдарға қалдырып кеткен жағдайда мекеме қызметкерлері дереу құзырлы органдарға хабарласуы қажет. Хабарын бермеген жағдайда жауапқа тартылады. Батыс Қазақстан облысында тұрмыстық қатты қалдықтың 18% ғана қайта өңделеді. Жыл сайын өңірде 124 мың тонна қоқыс жиналады екен. Ал оны кәдеге жаратып, қайта өңдеу жағы кемшін. Бұл мәселені шешу үшін жергілікті билік инвесторлар тартуды жоспарлап отыр. Жыл сайын облыс орталығынан 300 тонна қоқыс шығарылады. Оны сұрыптағаннан кейін жарамсыз бөлігі арнайы полигонда залалсыздандырылады. Оралда тұрмыстық қалдықтарды шығарумен жергілікті компания айналысады. Кәсіпорын басшылығы автопаркты жаңалау үшін жеңіл пайызды несиелендіруге арналған бағдарламаға үміт артып отыр. 10 дана қоқыс тасымалдайтын көлікке тапсырыс беріп күтіп отырмыз. Біздің тапсырыс мақұлданады деп үміттенеміз. Бұл бағдарламаның несиесі 3% үстемемен 15 жылға беріледі. Жыл сайын өңірде 100 мың тоннадан астам қоқыс жиналады. Бұл салада 18 компания қызмет көрсеткенімен, оның тек екеуі ғана тұрмыстық қалдықтарды өңдеумен айналысады. Өңірде бұл сала кенже қалып отыр. Дегенмен жергілікті билік қоқысты өңдеу табысты кәсіп түрі боларына сенімді. Қазір олар инвестор іздеуге кіріскен. Изъявили желание прокредитоваться. 6 кәсіпорын қалдықтарды өңдеу арқылы қағаз және әйнек шығаруға ниет білдірді. Сонымен қатар қоқысты өңдеу және нығыздап жинауға арналған құрылғы сатып алғысы келетіндер де бар. Жуырда үкімет инвесторларды жеңілдетілген қаржыландыру тетігін бекітті. Мемлекеттік қолдаудың арқасында кәсіпорындардың арнайы техника сұрыптау желілерін сатып алуына тиімді мүмкіндік ашылды. Экология министрінің айтуынша, бұл саланы қаржыландыру өнеркәсіпті дамыту қоры арқылы жүзеге асады. Бизнес мүшелері Астанаға келіп, жүзде тікелей біздің мынау жасылдығымен талқылап осы тақырыптарды толығымен осы анық қанына жетіп, 94 проекті бүгін біз іске алдық, 232 миллиардқа. Соның 46 миллиарды сол жеке бизнестің қалтасына шығатын ақша. Біраз уақыт бұрын пайдалану мерзімі аяқталған қалалық қоқыс полигонының да мәселесі көп ұзамай шешіледі. Оны қалпына келтіруге арналған жобаның сметалық құжаты мемлекеттік сараптамадан өтіп жатыр. Нұрлан Жақпеков, Альбина Құмарғалиева, Ербол Меңдіғалиев, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, 24 кезет. Құрметті көрермен, техникалық ақауларға байланысты кешірім сұраймыз, біз жалғастырайық. Павлодарға бактицит препаратының алғашқы партиясы жеткізілді. Биологиялық қоспа қансорғыш жәндіктерге қарсы қолданылады. Биыл өңірде шыбын шіркейді жою алгоритмі өзгерген. Бұған дейін 70 мың гектар алқап өңдеуден өтсе, енді бұл жұмыстар 127 мың гектар жерде жүргізіледі. Дезинсекциялық шаралар шалғай жатқан елді мекендерде де қамтиды. Ертіс өзені мен оның 7 арнасын 3 қайтара зарарсыздандыру көзделіп отыр. Бұл іске 8 әуе борты жұмылдырылады. Олардың 4-ті ауданда, 4-ті облыс аумағында орналасады. Қазір дезинсекциялық маусымға дайынды қызғаншақ облыста осы мақсатқа алдағы 3 жылда 8 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсалады. Биылғы жылы қосымша 4 аудан облыстық мердігермен өңделетін болғандықтан, оларда да 59 елді мекендер
біздің облыстық мердігердің күшімен жұмыстар жүргізілетін болады. Осы сәуір айының аяғынан бастап біздің ғылыми сүймелдеу топ фенологиялық жұмыстарға кірісетін болады. Олардың ұсыныстары бойынша мамыр айының басында жұмыстар басталады. Биылғы маусымға 157 тонна биологиялық препарат көзделіп отыр. Оның бүгін міне біз бірінші партиясын 60 тонна мөлшерінде келіп отыр. Бұл жұмыстарды енді міндетті түрде қадағалау керек, әйтпесе оның нәтижесі болмайды. Масаның өніп шығатын жерлері көп болады, яғни алқымдары көп болады. Осыған байланысты әрбір алқапты тану керек, сонан соң дернәсілдерін анықтау керек. Бұл енді ғылыми топтың жұмысы. Осы ғылыми топтың жұмысына байланысты нәтижесі де, мынау істелген жұмыстардың нәтижесі де соған байланысты болады көбінесе. Әл-Фараби бабамыздың қолжазбасы табылды. Әйгілі ғұламаның өз қолымен жазған өмірбаяны мен шығармалары Ұлыбританияда сақталған. Табылған дүниелердің ішінде Құранның түркі тіліне аударылған алғашқы нұсқасы да бар екен. Тілшіміз Асан Темір Қаршығалы толықтырады. Қолжазба Ұлыбританияның Манчестер қаласындағы кітапханадан табылған, 10 ғасырдай жат жұртта сақталған құнды жәдігердің елге тек көшірмесі жетті. Ал біз сол Манчестерге арнайы барып, сол 8 кітаптың көшірмесін алып келдік. Ол көптеген құнды құжаттардың өте жақсы сапалы түрде алып келдік. Енді атап айтсақ, ол Фирузге Тоқ Әл-Фарабидің еңбектері бар жазылған, тағы да басқа тарихи, біздің тарихтың беттерін ашатын кітаптары бар. Қолжазбада Фараби өзінің өмір жолын баяндаған, сондай-ақ бірқатар мақалалары бар. Мұның бәрін ғұлама өз қолымен жазған. Еңбектің құндылығы да сонда. Фарабидің еңбектері көп бар. Енді мақалат деген еңбегі ол тек қана енді біздің шығыстанушылар, философтар пікірі бойынша тек қана Голландияда, Лейден қаласында сақталған және де Германияда және бір тұпнұсқа сол Манчестер Бадлиан кітапханасында сақталған дейді. Қазақстанға жеткен құнды қағаздардың көшірмесі жинақталып, кітап болып, басылып шығады. Арнайы зерттеу жүргізіледі. Манчестерге барған мамандар Фарабидің қолжазбасымен қоса түркі тілінде алғаш жазылған Құран кітабын тапқан. Ең маңыздысы ол Құран, түркі тіліндегі Құран деп айтуға болады. Ол енді шамамен 10-12 ғасырдың аралығында жазылған болатын. Енді араб тілінде, ол парсы тілінде переводы бар, аудармасы бар, және де түрк тілінде аудармасы бар. Енді сол түркі тілінге аударған Құранның ең алғашқылардың бірі деп айтуға болады бұны. Және де оның ең маңызды бір несі бар, дәлелі бар, ол оңтүстік қазақстанда жазылған деген болжам бар. Ол үлкен ғалымдар, Ахмед Акивали деген ғалым сондай пікір қалдырған. Ұлттық құндылықтарды жинақтап жүрген зерттеушілер біраз мұрағаттарды ақтарып, құнды дүниелер қатарын толықтырып келеді. Енді бұл қолжазбалар толық зерттеледі. Оларды қазіргі қарып көтсіріп, оқырманға таныстыру маңызды. Асан Темір Қаршығұлы, Марат Диханбаев, 24 кезет. Осы ретте студиямызға мейманымыз келді. Қолданбалы этносаяси зерттеулер институтының қызметкері, ұлттық эксперт, демограф Аяулым Сағымбаева мен ұлттық құрылтайдағы бастамалар бойынша сөйлессек. Аяулым ханым, қош келдіңіз. Мемлекет басшысы ұлттық құрылтайда сөйлеген сөзінде отбасы құндылықтарын табанды түрде орнықтыруға баса мән берді. Қазір отбасы институты жалпы қалай дамып жатыр? Құндылықтарды арттыру үшін не керек? Армысыздар. Келе жатқан наурыз құтты болсын. Иә, ұлттық құрылтайда да күнделікті өмірде де біз отбасының маңызы, отбасылық құндылықтар деген сияқты тақырыптарды қозғап жүрміз. Бірінші кезекте отбасы институты қазіргі таңда Қазақстанда түбегейлі өзгеріс болмаса да белгілі бір өзгерістерге еніп отыр. Бірінші кезекте ол біз кеңейтілген отбасы түрінен нуклеарды отбасы түріне, яғни анасы мен әкесі, баласы бір бөлек және ата-енесі, яғни ата-әжесі бір бөлек тұратын отбасылардың көбейіп келе жатқанын байқаймыз. Екінші кезекте бізде көп балалы отбасыдан аз балалы отбасыларға бет бұрып отырмыз. Соңғы санақтың қорытындысына келетін болсақ, Қазақстан халқының Қазақстандағы әйелдер көбінде бір-екі баламен ғана шектелгіміз келет деген жауап берген болатын. Сондықтан да қазіргі таңдағы отбасылық институтында белгілі
bir transformasyalar жүрүп жатыр. Бул трансформациялар урпактар сабактастыгына да байланысты, репродуктивдик көзкараска да байланысты. Және де ең бастысы бул тәрбиелік мәнге қатысты көптеген өзгерістер болып жатыр. Және де тәрбиеге келген кезде жақсы жағымды жақтар емес, бұл көбінде қазіргі таңда эфирлерде көп болып жатқан зорлық-зомбылық соның ішіне сексуалды зорлық-зомбылық мәселелері кеңінен тарап отыр. Сол себептен де ұлттық құрылтайда қоғамдың идеологиялық тәрбиелік мәніне қатысты сұрақтар қаралғандықтан осы отбасы мәселесі, отбасылық құндылықтар кеңінен қаралды деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Жеке мүддесі емес, ел мүддесін бәріне биік қоятын азаматтар ұрпаққа үлгі болуы қажет, иә. Оны да президент айтты. Қазіргі ұрпақ жалпы кітап оқи ма? Енді осы заманның дерті деуімізге болады. Балалардың арасында, жасөспірімдердің, жастардың арасында клиптік ойлану кеңінен таралып отыр. Бұл негізінен ақпараттық жүйелердің кеңінен дамуы, интернет жүйесінің кеңінен дамуынан болып отыр. Қазіргі таңда өкінішке орай барлығы демесек те, бірақ балалардың біраз бөлігі кітап оқығаннан гөрі видео көру, YouTube көру, TikTok, Instagram тағы-тағысын әлеуметтік желілерде отырғанды негіз қылып отыр. Дегенмен де ұлттық құрылтайда айтылған жаңағы біздің библиотекалардың, кітапханалардың кеңінен таралуына және модернизациялау туралы айтылған ойлары мемлекет басшысының өте қазіргі таңда маңызды сұрақтардың бірі болып отыр. Өйткені саналы ұрпақ тәрбиелеу үшін бірінші кезекте ол мәдени жағынан, білім жағынан толыққанды адам болу керек. Сондықтан осы тұрғыдан алған кезде балалардың кітап оқуға, білім алуға құштарлығын және де кітап ой дамытудың бірінші құралы екені бізге белгілі. Сондықтан осы таңда біз балаларды қызықты әдебиетпен қызықтыруға тырысуымыз керек. Жалпы бізде руханият саласында мемлекетті қызметте ерекше қолтаңбасын қалдырған бір туар тұлғаларды таныту жағы жалпы қалай жүріп жатыр, қалай болып жатыр? Енді таныту тұлғалары болғанда қазіргі таңда түрлі порталдар бар. Бұқаралық ақпарат құралдарында да кеңінен әңгіме жүргізіп жатыр. Мектепте де мысалы әдебиет сабағын оқыған кезде де бұл мәселелер кеңінен қарастырылады. Тарих пәнін оқытқан кезінде де кеңінен таралып отыр. Бұл ретте әлеуметтік желілердегі біздің инфлюенсерлердің, медиа саласындағы адамдардың барлығы бұған өз үлестерін қосуда деп ойлаймын. Аяулым хан, соңғы сұрақ болсын. Ұлттық құндылықтар дегеніміз сіз үшін не? Бірінші кезекте ұлт деген all nation, яғни нация деген мағынаны білдіреді. Яғни ұлттық құндылық дегеніміз бұл бірінші кезекте елдің дамуына жақсы жағынан әсер ететін құндылықтар болып табылады. Ол еңбекқорлық, білімге деген құштарлық және де мейірімділік бұл деп есептеймін. Аяулым ханым, уақыт тауып сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Мереке құтты болсын. Біз жалғастырайық. Евразиялық экономикалық комиссия алқасының төрағасы Бақытжан Сағынтаев Мәскеуде Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинмен кездесті. Ресей басшысы Сағынтаевты жаңа қызметімен құттықтап, саладағы озық тәжірибесі мен кәсібилігіне ерекше тоқталды. Оның білімі мен біліктілігі комиссия жұмысын алға тартуда үлкен маңызға ие болатынын атап өтті. Бұл Бақытжан Әбдірұлы Путинді президент сайлауындағы жеңісімен құттықтады. Тараптар Евразиялық экономикалық одақ елдерінің ұлттық валютада өзара есеп айырысуға көшу мәселесін талқылап, таяу арада жүйеге толық өтетіндерін баяндады. Әлемде жыл сайын заңсыз еңбек күші есебінен 236 миллиард ақш долларын құрайтын кіріс келген. Біріккен ұлттар ұйымының дерегіне сүйенсек, бұл көрсеткіш 2014 жылмен салыстырғанда 37%-ға көп. Әсіресе Еуропа мен Орталық Азияда заңсыз әрекеттер белең алған. Адам сатып пайдаға кенелгендер қатары азаймай тұр. Керісінше табысты артып барады. Ресми дерекке сүйенсек, 2022 жылы 28 миллион адам мәжбүрлі түрде жұмысқа тартылған. Оның 12 миллионы әйел болса, 3 миллионы бала.
Жақан жаңалықтарын ары қарай жалғастырайық. Газа секторында ахуал ушығып тұр. Әсіресе солтүстік аймақта азық-түлік дағдарысы қатты байқалады. Халықтың 70% аштықтан зардап шегіп отыр. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы, баспасөз хатшысының орынбасары Фархан Хақ ұйымның есебінде осылай деп мәлімдеді. Оның сөзінше өңірге жөнелтілген гуманитарлық көмек жетіспей жатыр. Наурыз айы басталғалы жоспарланған көмек жүгінің тек жартысы ғана аймаққа өткен. Ал жүк көліктерінің Газа шекарасына кіруіне Израиль билігі рұқсаты керек дейді. We must flood Gaza. Израиль билігі бізбен ынтымақтасуға шешім қабылдады. Бірақ бұл бастаманың қаншалықты нәтиже беретіні белгісіз. Дегенмен соңғы күндері аймаққа аз кем ас су жеткізілді. Өңірге күнделікті кемінде 300-ге жуық жүк көлігі өтіп отыру керек. Ұйымдық ұйымы осы аптада Газа аумағына су көлігі арқылы 200 тонна гуманитарлық көмек жеткізген. Ұйым басшысы аймақтағы қауіп пен қырғынға қарамастан өңірге азық-түлік, ауыз су жеткізуді тоқтатпайтынын мәлімдеді. Оның сөзінше кемені айлаққа жылжытудың өзі қиындаған. Өйткені бұл маң үйінділер мен қираған ғимараттардың қалдықтарына толып қалған. Соған қарамастан Израиль тарапы көмек жүгін түсіру кезінде испандардың қауіпсіздігіне кепілдік бермейтінін ескертті. Mantener la plataforma estable. Газадағы ашқұрсақ халық амалсыз шөппен қоректенуге мәжбүр. Біз бұған қол қусырып қарап отыра алмаймыз. Қазір келесі жөнелтетін көмек жүгін дайындап жатырмыз. Біз қолымыздан келгенде аянып қалмаймыз. Әр сапар сайын 500 тоннаға дейін жүк жеткізуге қауқарымыз жетеді. Барлық ықпалды ұйымдар мен мемлекеттерді осы дәліз арқылы аймаққа гуманитарлық көмек жеткізу үшін бірігуге шақырамын. Перуде 20 мыңнан астам медициналық қызметкер шеруге шықты. Олар үкіметтен жалақы мөлшерін арттырып, еңбек құқығын қорғауын талап етіп отыр. Сондай елдегі денсаулық сақтау жүйесінің нашарлауына наразы. Олардың сөзінше елде дәрі-дәрмек жетіспейді, әсіресе деңге безгегіне шалдыққандарға қажетті медициналық құрылғылар тапшылығы байқалады. Ал науқастардың саны күрт өсті. Жыл басынан деңге безгегін жұқтырғандардың саны 60 мыңға жеткен. Оған ауа температурасының күрт көтерілуі мен тоқтаусыз жауған жауын-шашын себеп болып отыр. Сондықтан билік өткен айдың соңында денсаулық сақтау саласы бойынша елде төтенше жағдай жариялады. Ал Ирактың Духо қаласында бірнеше күн тоқтаусыз жауған жауын шашыннан соң лай көшкіні жүрді. Табиғи апат салдарынан 2 адам опат болды. Тағы ондаған кісі жарақат алған. Іс-түссіз кеткендер де бар. Бұл туралы жергілікті бақ хабарлады. Көшелерді лай басып, жүздеген үй мен ғимарат балшық астында қалған. Билік шұғыл шара қабылдап, құтқару жұмыстарына кірісті. Тұрғындарды аса қажеттілік болмаса тысқа шықпауға шақырып отыр. Духокта соңғы рет лай көшкіні 2019 жылы тіркелген еді. Табиғи апаттан 20-дан астам адам опат болған. Вашингтонда сакура әдеттегіден ерте гүлдеді. Соңғы 20 жылдағы мәліметтер бойынша орташа уақыты 4 сәуір болған. Тіпті жыл сайын өткізілетін жапондық ши ағаштарының гүлденуіне арналған фестивальде әлі басталған жоқ. Көкемнің осы керемет сәтін тамашалау үшін ақш астанасына биыл 1,5 миллион адам келеді деп күтіледі. Бұл уақыт туристік кезең болып саналады, алайда ұлттық парктер қызметі 140 түп ши ағашын кесіп тастамақшы. Теңіз деңгейінің көтерілуі және жаһандық жылыну Вашингтон дағы мыңдаған шие ағашқа кері әсер етіп тұр. Тілші репортажы. Мұхит және атмосфераны зерттеу ұлттық басқармасының ақпараты бойынша, соңғы 100 жылдықта Колумбия округындағы теңіз деңгейі 35 сантиметрге көтерілген, ал тағы бір 100 жылдан кейін 1,8 метрге дейін жоғарылайды деп болжануда. Су деңгейінің болмашы көтерілуінің өзі Потамак өзені мен Жасанды көлдің жағалауларына және бөгеттерге түсетін салмақты арттырады. Сонымен қатар, бұл жердегі бөгеттер өте ескі, 1800-1900 жылдары салынғандықтан төмен түсіп кеткен. Сол себепті өзен неуінен асып, осы жердегі ағаштардың тамырларын шірітіп жатыр. Үш жылға жоспарланған жоба бойынша қаладағы осындай бөгеттер жөнделеді. Біз жыл сайын осы әдемі көріністі тамашалауға келеміз. Биыл мұнда жөндеу жұмыстары өткізіледі және көптеген ағаштарды кесіп алып тастайды. Сондықтан біз бұл жерді осы әдемі қалпында есте сақтағымыз келеді. Бұл жұмыстар сакураның гүлдеуі аяқталған соң сәуір айының ортасында басталады. Жалпы Вашингтондағы бұл саябақтың тарихы 100 жылдан асады. 1912 жылы Токио мэрі ақш пен Жапония достығының белгісі ретінде 3000-нан аса шие ағашын сыйға тартады. Ұзақ жылдан бері Жапон шиесінің гүлдеуін тамашалау дәстүрі үзілмей келеді. Барлық гүлдердің 70% ашылған кезінде демалыс күндері кептелістер көп болады.
Қала тұрғыны Кевин, Техастан келген жолдасы Хелли де әсем сакуралар бағына мотоциклмен жедел жеткізіп жүр. 37 жылдан бері осында тұрамын. Негізі өзім Вьетнамнан келгенмін. Бүгін жұмыс күні болғандықтан көп кептеліс жоқ. Ал демалыс күні қиын болды. Көшеде көлік көп. Ал мен мотоциклмен арасынан өтіп кетемін және автокөліктерге тұрақ табу қиын. Ал маған көп орын қажет емес. Осылай жыл сайын гүлдеуді тамашалауға келемін. Бөгеттерді жөндеу жұмыстарына 3 жылда 113 миллион доллар бөлінеді. Ал құрылыс аяқталған соң кесілетін 140 шие ағашының орнына 274 жаңа көшет егіледі. Айжан Сыдықова, 24 кезет, Вашингтоннан. Жасанды интеллект көмегімен зақымданған гүлдерді оңай сұрыптауға болады. Қызғалдақтың отаны Нидерландтағы шаруалар осындай тәсілге көшті. Өңірде көктем күнінің жылынуынан гүлдер арасында маусымдық вирус тарайды. Бұл кезде осындай роботтар таптырмас көмекші құралдай шаруалар. Қазір алқапта 43 робот бар, олар сағатына 1 шақырым жылдамдықпен жүріп, қызғалдақтың жапырағында пайда болатын қызылдақтарды іздеп, жарамсызын бөліп сұрыптайды. Шетел елшілері ұлыстың ұлы күні әз наурызды тойлады. Қазақтың салт дәстүріне қаныққан дипломаттар иығына шапан жауып тақия киді. Тіпті арқан тартысып асық ойнады. Бұған қоса әр түрлі аспаппен қазақ күйін шырқап жылдың басын жылы лебізбен қарсы алды. Бұл қызықтың барлығы мәдениет және ақпарат министрлігі тұңғыш рет ұйымдастырған наурыз балында өтті. Шарада ұмыт болған құндылықтар жаңғырды. Көшпелі халықтың үні шырқалып шетелдік қонақтарды мерекелік көңіл күйге бөледі. Кешті қызықтап қайтқан әріптесім Бекзат Аманов тарқатып береді. Қазақын ақыштағы ұлттық киім, әспап, хәм ойындар, батырлар мен қыран бүркіт. Науырыз балы бір мезетте тұтас ғимаратты ежелгі қазақ ауылын айналдырды. Шетел елшілері халқымыздың салты мен дәстүрі әдеп ғұрыпмен түгел танысты. Осылайша келелі кеште ұлыстың ұлы күні тойланып қана қоймай, өзге ұлттармен мәдени байланыс та беки түсті. Науырыз мейрамы құтты болсын. Науырыз көктемнің басталуын білдіретін тамаша мереке. Мен мейрамның тұрғындар үшін қаншалықты маңызды екенін білемін. Ал оны жаңаша бағытта тойлау керемет бастама. Наурызнаманың әр күнінде идея бар. Менің ойымша бұл елдің мәдениетін кеңінен тануға мүмкіндік береді. Науырыз құтты болсын. Мен барша қазақстандықты осы тамаша мерекемен құттықтағым келеді. Бұл жаңа жылдың басы. Наурызды 10 күн бойы атап өту жақсы бастама екен. Жауапты органдар халықтың мәдениеті мен Наурыз мерекесінің маңыздылығы үшін үлкен жұмыс атқарғаны көрініп тұр. Әз Наурыз әлемді достыққа, бірлік пен ынтымаққа үндейтін мереке. Мұны көктемнің басын жылы қарсалған дипломаттар айғақтайды. Кеште түрлі мемлекеттің өкілі қазақша киініп, бірін-бірін жыл басымен құттықтады. Содан кейін топқа бөлініп, арқан тартысты асықтан да бағын сынады. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. It's obviously a very ancient. Науырыз қазақ мәдениетінің маңызды бөлігі. Астанаға жақында көшкен мен үшін де қыстың артта қалып көктемнің басталғаны қуанышты сәт. Маған бұл шапан жақында сыйға берілді. Бүгінгі кеште киіп келуді жөн көрдім. Ұлттық киім халықтың өз тарихына, дәстүрлеріне қандай құрметпен қарайтынын білдіреді. Ал жоша ансамблі көшпелі халықтың үнін салып қарашаны таң тамаша етті. Өнерпаздар кернеймен дабыл қағып, доңыз қауақпен тұран жолбарысының дыбысын салып, бұл жұм өткеннің қойнауында ұмыт қалған аспаптарды қайта жаңғыртып жүр. Яғни тарихи кітаптарды ақтарып, ескі аспаптарды шеберханада жасап шығады. Бұл биыл ғана ашылған ансамбльдің шетелдіктер алдындағы тұсаукесері. Біздің этнограф ғалымдарымыз Болат Сарыбай аталарымыздың, Ақселеу Сейдімбек аталарымыздың жазып кеткен еңбектерін қопарып қарап отырып, соның ішіндегі кітап бетінде, қағаз бетінде қалған зерттеулерін қарай отырып, соны қазіргі таңда өмірге қайтадан әкеліп отырмыз. Иә, өзімізде жасайтын шеберханамыз бар. Елде 100-ден аса этнос өкілі бар. Мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева олардың бірлік пен ынтымақта тұрып жатқанын айтты. Бұл сөзге кеште өнер көрсеткен бірлік ансамблі дәлел. Шығармашылық ұжым түрлі этнос өкілдерінен жиналған. Сондай-ақ қазақ күйін шырқаған елшілер де достықтың нышаны іспетті. Түрі де, тілі де, діні мен ділі де басқа. Тіпті аспаптары да әртүрлі, бірақ бәрі қазақша күйді құйқылжыта орындап шықты. Thank you.
Бұл адамдарды тағы да біріктіріп, қазақтардың мейірімділігі мен ашықтығын көрсеткен керемет мүмкіндік. Биыл Наурыз жаңаша тойланып жатқаны қуантады. Біз қазақ өнерінің сұлулығын тамашаладық. Менің ойымша қазақ халқының ән өнері өте бай. Мен мұны тыңдап қана қоймай, өзім де күй шығарғаныма қуаныштымын. Бұл Оңтүстік Корея мемлекетінің елшісі Чжо Тэ-ик. Шараға өзі шапан, ал жұбайы ханбок киіп келді. Осылайша, екі мемлекеттің арасындағы мәдени ынтымақтың берік екенін көрсеткім келеді, дейді ол. Наурыз жаңа жылдың бастауын білдіретін керемет мереке. Адамдар бірін-бірі құттықтап, Наурыз көжеден дәм татады. Бұл маған ұнайды. Байқасаңыздар, менің жұбайым бүгін корейлердің ұлттық киімін киді, ал мен шапан кидім. Бұл біздің халықтарымыздың қаншалықты жақын екенін және қарым-қатынастағы үйлесімділікті білдіреді. Кеште шетелдік дипломаттарға ақпараттық танымдық Kazakh Culture порталы таныстырылды. Одан бөлек қонақтар ән шырқап би биледі. Бірлік мерекесінде өзге ұлттың өнері де ұмыт қалмады. Қазақстан ынтымақ пен татулықты берік ұстанады. Ал Наурыз мейрамы бұл қағидаға серпіліс берері анық. Бекзат Аманов, Жандос Битабаров, 24KZ. Бүгін ұлттық спорт күні аталған мереке Қызылорда облысында кең көлемде аталып өтіп жатыр. Өңірдің барлық ауданында жүздеген спортшы қазақ күресі, жамбы ату, теңгелу, тоғыз құмалақ секілді ойын түрлерінен сынға түсті. Дәл қазір облыс орталығындағы ипподромнан әріптесім Нұрлан Жақыпбеков тікелей эфирге қосылды. Нұрлан, қайырлы күн, мереке құтты болсын. Жарыс қызып жатқан шығар. Қайырлы күн, мереке құтты болсын. Бүгін Қызылорда облысы аумағында ұлттық спорт түрлерінен өтіп жатқан жарыстарға 3000-нан астам спортшы қатысуға ниет білдірген, ал біз тұрған орталық ипподромда жаңбыр себелеп жел тұрғанмен ұлттық спорт сайыстарына бұл кедергі келтірген жоқ, үздіктер анықталып жатыр. Шабандоздар әуелі теңге ілуден шеберлік байқасты, аттың құлағында ойнаған жігіттердің ешбірі осал емес, қостай ұшқан сәйгүліктің үстінде отырып, теңге ілу үшін мықты тақым мен ептілік қажет, ал спортшының еншілеген ұпайына жылқының жылдамдығы да қосылады. Сонымен қатар сайыпқыран жігіттер садақ тартып сынға түсті. Жамбы ату көнеден келе жатқан ойынның бір екені белгілі. Атқа қонған сұр мергендер жылдамдықты бәсеңдетпей, бағанға ілінген алтын күмбіз жамбыны бірінен соң бірін атып құлатып ұпай жинады. Сыр өңірінде бұл спорт түрінен үміт артар спортшылар аз емес екенін байқадық. Ал нағыз тартыс қазақ күресі палуандарының арасында өтуде. Бұл спорт түрінен 30 спортшы екі салмақ дәрежесі бойынша мықтыны анықтап жатыр. Жалпы Сыр өңірінде соңғы жылдары ұлттық спортқа деген жастардың қызығушылығы артып келеді. Тоғыз құмалақ асық атудан бөлек ат спорты түрлерді де кең қанат жайған. Жалпы бұл туралы толығырақ білу үшін мамандардың пікірін тыңдайық. Бүгінде ұлттық спорт түрімен өңірімізде 32000-нан астам азаматтар айналысады. Соңғы жылдары олардың қатары 5600 спортшымен толықты. Биылғы жылы ұлттық спорт түрлерін өткізілетін жарыстарға, халықаралық республикалық деңгейдегі өткізілетін сайыстарға қатысу үшін облыс спортшыларына 142 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Бұл қолдаулар өз жалғасын ары қарай да таба беретін болады. Бүгінгі өткізіліп отқан шаралармен қатар тағы бір маңызды шара өткізіліп жатыр қаламызда. Қызылорда қаласының сол жағалауынан 700 балаға арналған үстел теннис орталығының іргетасын қалау рәсімі өтті. Осы арқылы біздің өңіріміздегі спорттық қолдау, спорттық инфрақұрылымды дамытуға бағытталған үлкен ауқымды шаралар жалғасын таба беретін болады. Айта кетейік, бүгін өңірде сонымен қатар ләңгі және қой көтеру, арқан тарту, қол күресі секілді спорт түрлерінен де тұрғындар арасында сайыстар ұйымдастырылды. Бұл шаралар аудан орталықтары мен барлық ауылдық елді мекендерде жалғасын табады. Әзірге менде бар ақпарат осы. Сөз кезегі өзіңізде. Бір сұрақ қояйыншы сізге. Бүгін енді ұлттық спорт күні ғой. Өзіңіз осы күнге қандай үлес қосып жатырсыз? Қосасыз? Біз осы бірер күн бұрын ғана ұжымымызбен арқан тарту сайысына достық үйінің маңайында өткен үлкен шараға қатыстық. Және сол жерде біздің команда жеңіске жетті деп айтуға болады. Бұл біздің Наурыз нақыштарының бір көрінісі деп толық айтуға болады. Сонымен қатар алдағы уақытта садақ ату сайысына да қатысуға ниет білдіріп отырмыз.
Нұрлан, көп рахмет. Я спорт денсаулық кепілі ғой. Олай болса, салауатты өмір салтын ұстанайық. Сізге рахмет. Мереке құтты болсын. Біз жалғастырайық. Қостанайда да бүгін түрлі алаң залдарында спорттың он шақты түрінен жарыстар өтіп жатыр. Ептілік, күш-қуат, ақыл-ой сынға түскен сайыстарға мыңға жуық адам қатысты. Соның ішінде төл өнеріміз қазақ күресіне деген көпшіліктің қызығушылығы зор. Балуандар белдесуінің басы қасында әріптесім Мағауия Қалиев болды. Мына жерде балуандар боз кілемнің шағын қағып жатыр. Қазақ күресінен жарыс сағат 10-да басталған еді. Енді ғана финалдық бәсекелерге тақады. Осыдан ақ турнирдің ауқымдылығын аңғарасың. 8 салмақ дәрежесінде 100-ге тарта балуан өзара мықтыны анықтайды. Одан бөлек түйе балуан сайысы тағы бар. Ата бабамыз ең аяғы ас берсе де ат шаптырып балуан белдестірген ғой. Сондықтан ұлыстың ұлы күні мерекесін басқа-басқа қазақ күресінсіз елестету мүмкін емес. Бүгінгі жарыс соның бір айқын дәлелі. Бұл жерге спортшылардың барлығы ұлттық нақышта киініп келіпті. Мұның өзі спорттық бәсекеге мерекелік сән беріп тұр. Ал енді жарысқа келетін болсақ, ашық турнир болғандықтан бақтарын сынауға ауыл аймақтардан келгендер де аз емес. Арасында қанымал палуандар да бар. Бұл жарыс ақшалай сыйлығымен де қызықтырса керек. Әр салмақ дәрежесіндегі жеңімпаздарға 70 000 теңге беріледі. Ал түйе палуанға 300 000, екінші орын иегеріне 200 000 теңге ақшалай сертификат тағайындалған. Қостанай қаласында бұдан басқа да бірнеше спорт түрінен жарыстар өтіп жатыр. Бүгін біздің қаламызда міне қазақ күресі өтіп отыр. Одан да тоғызқұмалақтан қала біріншілігі, және де көркем гимнастика, сондай-ақ үстел теннисінен және де футзалдан чемпионаттар өтіп жатыр. Бұл жарыстың қорытындысы наурыз мерекесін соңында қорытындылайтын боламыз. Жалпы осы жарыстарға мыңға жуық спортшылар келіп қатысып жатыр. Айта кетелік, спорттық жарыстар бүгінгі күнмен шектелмейді. Ертеңге де бір сүнге де жоспарланған іс-шаралар бар. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай 24 кезет. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалық күтіңіздер. Мереке құтты болсын.